Театр ұжымы қолға алған қойылымның алғашқы тұсаукесері 20 желтоқсан күні өткен болатын. Туындының авторы Анастасия Краснощенкова. Қоюшы режиссері Фархатбек Қанафин. Қазақ тілін аударған қарымды қаламгер Серік Жетпісқалиев. Шығармашылық адам үшін өзінің шығармаларының жұртқа жағымды болғаны, ұнағаны өте қуанышты нәрсе. Мен де сол үшін қуаныштымын. Алға қарай да театрдың тапсырмаларын орындауға дайын. Қойылым кішкентай көрермендердің көңілінен шықты. Балдырғандар қошеметін аямады. Бұл тынымсыз ізденісте жүрген театр әртістері мен режиссерлердің еңбегінің бірден бір жемісі деуге толық негіз бар. Жаңа жыл қарсаңында театрда қауырт жұмыс жүруде. Жақсы қарқынмен, өйткені балаларға арналған жуырда Фархатбек Қанафиннің сахналауы мен Ару қыз бен Құбыжық атты ертегі сахнаға жол тартты. Ол ертегінің енді балалар бұрын соңды экран арқылы танысып, көріп, көзайым болып жүрсе, бұл жолы сахна арқылы, тікелей әртістердің ойын арқылы ол көріп, өздерінің сол кейіпкерлерімен қауышты. Театр ұжымы жаңа жыл қарсаңында сахнадағы ертегімен ғана шектелмей, аймақтың алыс жақын аудан қалалары мен ауылдарына жаңа жылдық хикая атты ертегімен қызықты ойын сауық бағдарламасымен іссапар жасап, жас көрермендерді қуантуда. Сегодня праздник Новый год. Я поздравляю всех. Баршаларыңызды жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Біз Ару қыз бен Құбыжық спектаклін тамашалауға арнайы келдік. Әртүрлі кейіпкерлер болды. Олар бізге қатты ұнады. Құбыжық пен Ханшайым ертегі көрдік театрда. Бізге өте ұнады. Жаңа жылдарыңызбен құтты болсын. Бұрын соңды тек қана көгілдір экраннан көріп жүрген сүйікті кейіпкерлермен сахнада қауышқан балақайлардың қуанышында шек жоқ. Театр әртістері таңғажайып ертегімен қатар руханият ордасында орнатылған зәулім шырша маңында мектеп оқушыларына Аяз ата мен Ақшақардың қатысуымен Шырша 2019 атты ойын сауық бағдарлама ұсынып тамаша думан өткізді. Жалпы театр сахнасындағы Ару қыз бен Құбыжық ертегісі мен театрдан тыс ойналатын жаңа жылдық хикая ертегісі 30 желтоқсанға дейін жалғасатын болады. Ерболат Серікбай, Василий Вережнев, Жахангер Мұхамбетов, Көкшақпарат.